Мамандық бұл өзіндік әлем. Біздің түсірілім топ әрқайсының өз тарихын көрсетеді. Шахташылар, металлургтар, дәрігерлер, агрономдар, мұнайшылар, мұғалімдер, энергетика мамандары, өнер қайраткерлері және өзге де қызметкерлер қалай еңбектенеді. Күн сайын, жыл сайын, ал еңбегілі қалай бой көтеріп біледі. Казахстана, родилась я здесь, в Теміртау. Мен Қазақстанда туылғанмын. Дәлірек айтқанда, 1962 жылы Теміртау қаласында дүниеге келдім. Сауда аспаздық техникумын аяқтағанмын. Содан соң өз мамандығым бойынша жұмыс істедім. 95 жылы елде өзгерістер орын алған кезде мен жұмыссыз қалдым. Бағым жанып, ойда жоқта комбинатқа жұмысқа орналастым. Қазіргі таңда осы жерде жұмыс істеп жатқаныма еш өкінбеймін. Ол кездері осындай деңгейге жету менің негізгі мақсатым болатын. Өйткені отбасындағы балаларды өсіру керек. Менің үш балам бар. Работы лаборантом. Зертханашы болып жұмыс істеймін. Экспресс зертхананың үшінші дәрежелі зертханашысымын. Біз қазандық цехындағы суға сараптама жұмыстарын жасаймыз. Сонымен қатар, турбина цехындағы конденсатқа да сараптама жасалынады. Яғни станцияның жұмысы біздің станция жұмыс істеп тұрған судың сапасына байланысты. Зависит именно вот работа нашей станции. Біздің ауысым таңғы сағат 7-ден басталады. Сараптама жұмыстарына суды қазандық цехынан аламыз. Суды зертханаға алып келгеннен кейін біз сол судан фосфат жасаймыз. Кремний қышқылы мен тұздың мөлшерін анықтаймыз. Ас суында гидразин мен аммиактың мөлшерін тексереміз. Сонымен қатар сілтілікті қаттылықпен тексереміз. Бұл толық анализ жұмыстары болып саналады. Шамамен 2 сағаттай уақыт кетеді. Потом по графику. Содан кейін кесте бойынша сараптаманы аз-аздан ала бастаймыз. Кешкі уақытта да кішігірім сараптама жұмыстарын жүргіземіз. Арасында әрине турбина цехынан конденсатты аламыз. Ол жерде конденсаттың қаттылығы мен сілтілігі тексеріледі. Егер де қандайда бір олқылықтар орын алса, біз оларды қайта ретке келтіреміз. Мы их устраняем. Начала чувствовать эту работу. Бұл жұмысқа бірден кірісе алмадым. Әрине, кез келген жұмыс үйренуге болады. Бірақ ненің қалай және қандай жағдайда орындалатындығын уақыт өте түсінеді екенсің. Мен бұл жұмысты толығымен 5-6 жылдан кейін ғана меңгердім. Осы уақытқа дейін барлығын толықтай үйрендім. Жұмысты жіті түсіну үшін тек уақыт керек. Экспресс-зертханада дәл қазір 7 адам жұмыс істеп жатыр. 2 бригада 2-2 адамнан құралған. Ал қалған 2 бригада 1-1 адамнан тұрады. Барлығы 6 адам. Чем интересно? Бұл жұмыс несімен қызық дейсіз бе? Тіпті қалай түсіндірерімді білмеймін. Былай қарап тұрсаңыз, күнделікті бір қалыпты жұмыс. Әркім өз ауысымына жауапты. Бірақ станцияның жұмысы біздің жұмысқа байланысты жүреді. Станции, всей станции.